жакшы болсын үйүңүзге де бүгүн 29 январ январь орто күндү сиз жаңылыктары кезлү берүүнү карайсыз бул сағатта кабартымалкардын жашоында болгон бир кауымагана ышблесизи мен ольбашла жамиля шаыреэтемин кабартымалкарда рессени курулыш корулау авиа им автопромышленность комплекслерни келечилери болғандыла. алар республиканы промышленность даларын эндигедер тышкыраладан келтирип тұрған продукцияны алышындырыр чамадарларын ачыклар умутла келгендилер Қонақла бек алындан теркдеги алмаз керекле чығарған заводта болғандыла ішчі қауымны қабарты алқарға келу россияны президентіні экономиканы мындана ары ұнытуы үстінден бұйруғы бла байлалыды ол ұзда, қошақ аслам мадар оңмадар курарга кереклісі энді кедер айтылады тұрғанды. терктегі завод он алмазны хайрлану ла шленген инструментні хазярлауда саула роси бек шлледен оңладан бірнесін саналады ол тышкыралдан алынганны 100% процентке алыштырға боллықты Озған жылдын аягында москвада заводын башчылары россей станкпром келедле ол құрал компания башқа башқа комплекслери жыйырма предприятияларын біріктіреді. маул заманда келишкен деле биздин республикаға келун үс станк пром екіншісі евгений полканов айтканга көре тыш кыралла бізге ачык өткен экономика санкцияланы кезуинде алмаз инструментин сору бек мағаналға саналады ол себептен ртег заводға бүтінді улу ес боруту хлерінде болып анда халны көргенден сора правительствода да болғандыла. анда стан пром калмазын араларында бірге шл үстінден келішімге қол салынғанды ұлы хорламның байрақтары миңе тау башына шығарылғандыла ол үш ұлы хорламның жетмен жылығына, хауа десант аскеріні 85 жылығына жылдығына псковчу десантшыларны қаралға белгілі алтыншы ротасында ескерген діл альпинистле тау башына чыана азырланулары аскер халда бардырылғанды. батыр жашлаың қауымында вдвның алғыны кулыкылары туристле м де оандла өрлен құрарға кыралны турист қауымы россныансою м снайпинг федерация оны Алға алга буа ж барыр интернетте билдиргенбиз алайла адамлар аз аз жиыла башлағандыла деп білдіргенді буышны құрарға болышкан дмитрий петрушин бери курск орел белгорад им санкт петербург келетчилер де келген диле вдв ұллы қорланы хорлану сұра сора жол меңитау башына бірінші кере россияге көп болмай қошылган крымны байрагында көтөргендиле ленинградны хауа десант әскерні советыны председательниң орынбасары азер мамедов айтқаны көре битте бери келгенле мында жашааллаа улы спас еткенділі. ала бізге бек иге түбегендиле биз бек разыбыз дегенди де ол бек ишанабыз бұлда жұмышка интада қайтып қайтып қошылурбызга біеубұ жұмышқа қатышқала сыйлы сауғала дла ала келер жылда бұлай акция бардырылғына инанадыла навечно в памяти деген аты былай шаһардан журналист м Краевет валерий крушельницкий басмаға қазір еткенді кітап ұлы ата жұркезуінде фашистерл қазауат бардырған прохладно чылыға жораланғанды ол ұлы хорланның жетміс жылдығына шығарға керекті Республиканы сыйлы журналисті жерлеш, жерлешлеріні ақшы жұмысшылары адамдардың еслеринде калырча умытла уруш кезуде болған бай материалны бірге жиыштырғанды Прохлад чылаы жері қаралға белгілі әскер башчыланы бергенді Экі қарындаш адмирала арсений бла головко ата аскер флотны күчлендіруге улы қиын салғандыла совет союзның үч жігіті георгий варавченко виктор бойченко М. николай диденко слава Ордена алты толы кавалері бек биік полководчуланы александр невский атлы ордені қолы болғанда тоғыз адам бүтө жігітлері тада нтадабжер мақтаулай тұрған көп солдатның аты жазылғандыла дала китапта. валерий крушельницкий есе білдіргенге көре журналист болып ішлеген заманында прохладно шахарда ла бу бұл райондаа бек алама тбешерге түшкенді аланы іинде урыш еткен ветеранларда болғандыла улы ата журт рушка он эки миң кеткен еді аланы жарымы жарсуға туған жеріне қайта алмағандыла мааа сыйлы жерлетер ул ұлы алаы атлары хар заманға да заманғада төлінесінде калырча улы хорланы жетмиш жылығына жоралап мен прохладны шахарга бұл әсауға етерге сүйеме дегенді крушельницкий бүгін сағат 11-де Нальчик мэриясының алында қабарты малқарының халық Рассейны М. Республиканы қарал сауғаларыны лауре, лауреатына социалист тұрынының жігітіне әлим кишоковқа митинг бардырылғанды еске шүргенде 2014 жыл қабарты алқарда жыл қабартымалқарда еді өткен жыл июль айыда поэт туғалы жүз жыл толғанды хар жылдан алим кишоковтың қатында хатында культура бла искусствоның жамауат жамалат қауымынанба политиканы кеетшілері аны ақымысын сүйген адамы жиыладылы. Жазуқшының шығармачылығы, халқыны ниет байлағыны күтшілендіргені, көбеткені білі адамыны өмірледі азаймазылық мақтауларын, сүймекіліклерін алғанды. Бақмылың пайытнышлері құры қабарты малқарын ұлғай, біттеу дүниада бұядын тарықында әнші жәрін алғандыла. Алим Кишоков 2001 жылда, 29 январда Москвада ұшқан еді. Алай асыр туған әлінде шалушқа еткенді зольск району малка елінде болған ул аварияда үш адам аланы ішінде о болған тышыру өлгенді деп білдіреді республиканы итшли министерствосы жеңіл машинаның есі жорықланы бұзып ана алына қызу акелген транспорттың жолын жабады алайда фураны қаторып уатады кече машинада болған адамла ауыр жаралы болып болышлық жеткен өлген Министерствоны келетшілері билдіргеніне көре Жүгілің есі енді кедайда жолда жүрунің жоруқларын бұзғаны үшін 9 кере администрация жоплыққа тартылған еді Нәлчікті шахматлардан саатла араларында 3-ші республикалы турнир бардырылады эрішуле қар жылдан да құраладылы. бұ жолы диа деген клубқа спорттың сүйген 30 адам келгенді турнир haр жылдан бардырылады аңа шахмат оны жараткаладан тышында таза усталада ол санда спорт устатха тиишли болурга uмiд еткенледі. инвалидлерге болушулук этучү возрождение деген жамаат кауымны башчысы гупполан тимур быа жшлаы бардара биз борчулубуз Біздің қыралда республикада алай адамлага кайгырырга болушурга керекпиз дегенди сагатта барбызда көргенiбизче алла спортпа күреше алырча тап жаша өте да амалла кураладылаr Аны бұл беру біз бұшалады, ақырында күнні қалынан білдіру. Сау қалығыз! Республикаға келген қалым тұман жуық күнлен үшінде селе ерік түйілді, деп білдірген республиканы МЧС управлениясы. Зольск районда бұл термометр 0 градусын көргістірікті. Мүнгетау тересінде аз жауарықты күндіз 5 градус суықлық, кече 15 градусқа дәрі түшерікті. Тірнауызда жауын қатышқар жауарықты, жаланда 1 градус жылу болдықты. Бақсанда Чегемден артқалада күн 1 кесегі жолынырықты, термометр 5 градус жылуыны көргістүрікті. Барақлатын Абла Май районладада күнні қалалай болдықты. районлада да термометр 5 градус жылуыны көргістірікті. Қашқатауда 2 градус қадері суық болдықты. Нәлчіктеуі күн 3 градус қадері жолы